Атырау облысындағы тасқын судың алдын алуға қатысқан әскерилер мен төтенше жағдай қызметкерлері өз жұмыстарын аяқтады. Екі ай бойы күн-түнмен санаспай тер төккен құтқарушылар міндетін абыроймен атқарып, бүгін туған өлкелеріне бағытталды. Мына өңірді табиғи апаттан қорғауға еліміздің түкпір-түкпірінен 1800-ден астам адам келген. Қиын күнде өңір халқының жанынан табылып, жүздеген елді мекенді аман алып қалғандардың ерен еңбегі елеусіз қалмақ емес. Атырау өңірін тасқыннан қорғау үшін Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар қорғаныс министрлігінің әскери бөлімшелері мен еліміздің 6 облысын құтқарушылары келіп, адам өмірі мен елді мекендерді тілсіз жаудан қорғап қалуға жанқиярлық көрсетті. Бүгін міндеттерін абыроймен атқарған 1800-ден астам құтқарушы туған жерлеріне қайтып барады. Баршаңызға Атырау халқының атынан шынайы алғысымды білдіремін. Табиғи қауіп біздің өңірімізге туған сәттен бастап президентіміздің Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасына орай бізге көмекке қолдауға жіберген болатын. Міне сіздер біздермен бірге екі ай бойы осы келген қауіпті сейілту жөнінде бірге қоян қолтық жұмыс істеп келдіңіздер. Әскерилердің алғашқы легі Атырауға 4-ші сәуір күні жетіп, Қызылқоға ауданындағы 7 елді мекенді тасқын судан қорғауға атсалысты. Темірдей тәртіпке сүйенген отан қорғаушылар асау арнан ауыздықтауда да табандылық пен батылдықтың үлгісін көрсете білді. Тек Атырау облысының өзінде ғана топырақ үйінділерінен салынған қорғаныш құрылыстарының арқасында 63 елді мекеннің суға кетуіне жол берілмеді. Жалпы алғанда жедел қабылданған шаралар 483 ауылды, 485 мыңнан аста азамат тұратын, 118 мыңнан астам үйді су басудан сақтап қалу мүмкіндігін берді. Салтанатты шара барысында тасқыннан қорғау жұмыстарына белсене қатысқан бірқатар қызметкерге төтенше жағдайлар министрлігі мен облыс әкімінің алғыс хаттары табысталды. Арыстанбек Кенже, Жандос Рахметуллин, 24 KZ, Атырау облысы.